Таиландтағы фитнес клубқа обзор. Кірген кезде осындай ресепшн, мына жерде кардиозона және арт жағында кроссфит зона бар. Залдың өзі 1000 квадрат метр болады және де бүкіл мышцаға тренажерлардың барлығы бар, бірақ та адамның саны өте аз екен ішінде. Подснежниктер бұл залда да бар екен. Не жасап жатқандарын өздері білмейді, әйтеуір бір упражнение жасап жатыр. Залдың іші өте ыстық, көп вентиляторлар бар, походу, кондиционер дұрыс жұмыс жасамайды. Залдың ең күштісі — осындай шикарный видпен теңізге қарап кардио жасауға болады. Мында әдемілікті телефонның камерасы жеткізе алмайды. Ресепшн жақта осындай таиландтық спорт питаниялар бар, бірақ та мына брендті мен бірінші рет көріп тұрмын. Және де осындай спорттық киімдері бар, неше түрлі, әдемі, тоже тайский стильде. Мынау раздевалкасы әдемі болғанмен, іші өте тар, 40 адам сыяды, екі туалет, үш душы бар. Шкафчиктерінің іші өте тар және де ыңғайсыз. Білмеймін, мынаның ішіне не сыйдыруға болатындығын. Ал енді бағасына келетін болсақ, бір айға 1599 бат, 28 мың теңге болады, ал бір жылға 12 999 бат, теңгемен 221 мың теңге. Достар, қалай ойлайсыздар, осындай бағаға стоит па? Ойларыңызды комментарийға жазып кетіңіздер және де маған тіркелуді ұмытпаңыздар.